Жамбылда жыл басынан бері жоспарланып, атқарылған жұмыстар жетерлік, дегенмен әлі өзектілігін жоймаған мәселелер де баршылық. Бұл орайда аймақ басшысы Бердібек Сапарбаев, әр сала мамандармен жүздесу, түйінді түйткілдердің шешудің бірден бір жол деп білет. Осы мақсатта облыс әкімі темір жол саласы қызметкерлерімен кездесіп, жыл бойы атқарылған жұмыстарды саралады. Жиында бұдан өзге нендей мәселелер қаралды? Тілші тарқатады. Жамбыл облысында жағымды жаңалық көп. Мәселен, жыл қортындысын тілге тиек етер болсақ, Әулиетау экономикасының дамуы бірден 6%-ға жоғарлаған. Бұл басқа аймақтармен салыстырғанда әлде қайда жоғары, деді облыс басшысы. Ең негізгісі, алдағы жылы мемлекет қолдауын толық пайдаланып, кәсіпкерлікті дамыту қолға алыну жоспарлануда. Экономиканың дамуы бірден бір ол өнеркәсіпке, кәсіпкерлікке, ауыл шаруашылығына байланысты. Егер осы салалар дамитын болса, онда әрине экономикада дамиды. Жалпы енді бір сөзбен айтқан кезде 11 айдың қорытындысы бойынша біздің өңірдің экономикалық дамуы 1,6% болды. Ол жаман емес. Республикада енді қазір 1%-ға жетпейді, төмен отрицательный сальдо. Енді осы бағытта біз енді жұмыс істейтін болсақ, онда жылдың қорытындысы жаман болмау керек. Сондай-ақ жиында темір жол мәселесі де көтерілді. Бүгінде жолаушыларды тасымалдаудан пандемия салдарынан 66,6% ғана құраған. Атап айтар болсақ, соңғы 11 айда бір бөлімшеден 527 мыңнан аса жолаушы тасымалданыпты. Ал былтыр бұл көрсеткіш 804 мың жолаушыдан асып жығылған. Дегенмен жауаптылар қыс маусымына барлық дайындықты жүргізудеміз дейді. Темір жолдағы қауіпсіздікті күшейту мақсатында да жұмыстар атқарылғандығын жеткізді. Біздің облысымыз бойынша жалпы теміржол жолдарының ұзындығы 2162 шақырымды құрайды. Оның ішінде қозғалыс тасымалдау процесі 93% электровоздармен қамтамасыз етіледі. Осы біздің бөлімшеміздің құрамында 60 станция бар. Ол станциялардың жұмысын қамтамасыз етіп қадағалайтын 6 диспетчерлік құрылымымыз бар. Олардың бәрі кейінгі заманға сай микропроцессорлы диспетчерский пунктпен жабдықталған. Осы біздің мекемеде жалпы 9372 адам қызмет атқарады. Басқосуда қозғалған тағы бір өзекті еңбек мәселесі қаралды. Соңғы 5 жылда сараптама жасаған мамандар 5 миллиард 622 миллион 711 мың теңге қарыздар толық қайтарылғандығын айтты. Бүгінде жыл басынан бері жекеленген кәсіпорындарда 454 миллион 900 мың теңге жалақы қарыздары анықталып, 4 мыңнан астам құқық қорғалып, берешектер қайтарылған. Жыл басынан бері біздің мекемеге 730 арыз шағымдар келіп түсті. Осыны тексеру мәселесінде 87 жоспардан тыс тексерулер өткізілді. 109 заң бұзушылықтар анықталып, 47 мекеме басшыларына нұсқама беріліп, 35 әкімшілік құқық бұзушылық туралы қаулылар шығарылып, 5 миллион 700 мың теңге айыппұл салды. Бүгін толықтай өндірілді. Жиын соң қорытындылай келе Бердібек Сапарбаев жұмысшыларға жалақы, жәрдемақы, сыйақыны уақытымен толық беруді міндеттеді. Себебі әрбір еңбек еткен адам жалақыны толыққанды алған жағдайда ғана еңбек нарығы күшейетіндігін бас айтты. Әсел Ишанбек, Асылбек Жолшыбек, Мейірбек Сауранбай, 77 News.